Arma körürmen 24 kezet arnasında tüskü jağalıqtar, studiyada Azamat Abilqayır. Memleketke qaytarılgan aktivler esebinen Almatıda zamanaui mädeniyet ortalıq salınat. Bol turalı Bas Prokuraturanın aktivlerde qaytaru jönündegi komitet xabarlat. Qimarattın şarşı metrin 3000'den asırı közdülgün. Onda arnaya zaldar men, әмбебап көрме алаңдары, bilim beru men demalıs orındar qarastırılat. Sonday aq qaytqan aktivler esebinen Şımkentte muhtaj otbasılarda odan əri qamtamasız etu üşin köp qabatlı tırgın üy qurulusu basılat. Jalpı 12 milyard tengege osınday əlumettik jobalarda iske asıru josparlanıp otır. Negizi buğan deyin memleket başşısı memleketke qaytarılgan qarajattar əlumettik mədeni insanlarda saluğa jumsaluğu qajettigin aytqan edi. Almatıda esirtki jarnamasi bar paraqşa taratqandar ustaldı. Qos küdükti jalaqı kölemi 50 000 rubldan bastalat jäne erkin jumıs kestesi ısınılat degen xabarlandıruda är jerge jabıstırıp jürgende qolğa tüsti. 300'den astam paraqşada arnaya QR kod beynelenген. Oğan ötken kezde esirtki kuraldarın satu jöndegi Telegram arnasının siltemesi çıkkan. Bol turala elimizdin bas prokuraturası xabarladı. Kazır sotka deyinge tergeu bastaldı. Küdüktilerin kinesi rastalsa birinci tarmak 229 bab boyunca 6 yılga deyin bas bostanadan ayırılığı əbden mümkün. Елімізде құқық бұзушылықтардың басым бөлігі Алматы, Астана қалалары мен Қарағанды, Алматы, Абай облыстарында жасалып жатыр. Мамандар осылай дейді. Мәселен, құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы аясында 1260 қылмыс тіркелген, оның 68%-ы ізін суытпай ашылған, іздеуде жүрген 184 қылмыскер ұсталған. Сондай-ақ 29 000 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Оның 900-ы солтүстік Қазақстанда анықталған. Жалпы құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы 90 сайын ұйымдастырылатын еске сала кетейік. Азаматтардың жалпай жиналу орындарды зонымен қатар жедел басқару орталығының бейне камераларының көмегімен бақылау күшейтіледі. Ішкі істер органдарында есепте тұрған тұлғалар тексеріледі. Жол қозғалысында қадағалау күшейтіледі. Қараусыз қалған ғимараттар, саяжай аймақтар тексерілуде. Сонымен қатар әкімшілік құқық бұзушылықтардың мен қылмыстарды болдырмау бойынша барлық қажетті шаралар қабылданады. Ақмола облысының Зеренді ауылында белгісіз біреулер екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлеріне арналған ескерткішті бүлдіріп кеткен. Әлеуметтік желіге жарияланған әуесқой бейне жазбада гранит қасбетінің сынғаны және дерек көздері жазылғаны байқалады. Жергілікті тұрғындар кінәлілерді жазалауды талап етіп отыр. Облыстық полиция департаменті бұл іс бойынша соталды тергеу жұмыстарын бастап кетті. Елімізде ескерткіштерді қирату, түрлі нысандарды бүлдіру, сындыру фактілері жиілеген. Былтыр вандализм жасаған 5000-нан аса адам анықталған. Бұзақылар ұсталған жағдайда жазасын қалмайтыны белгілі. Бірақ көшедегі жүгенсіздік қоғамдық эпидемияға айналмас үшін не істеу керек? Мұны дәл қазір бізбен сұхбаттасатын маманмен талқылайтын боламыз. Самал Тоқшева, бізде Ербол Мырза, кешіресіздер. Ерболат Мырза, қайырлы күн. Даусымыз анық естіле ме? Иә, өте жақсы естіліп тұр. Ерболат Мырза, жалпы Ақмола облысын жаңа жоғарыда айтып өттік. Екінші дүниежүзілік соғысқа қатысты ескерткіші бүлдірген деп. Жалпы облыс көлемінде осыған қатысты сіздердің тараптарыңыздан қандай рейд жүргізілді, қандай іс-шаралар атқарылды? Және неше адам осындай әкімшілік жауапкершілікке тартылды? Полиция департаменті жүйелі түрде осындай рейдтік іс-шаралар өткізеді. Ол әр апта сайынғы уақытында әр бейсенбіден демалыс күндері жексенбіге дейін осындай іс-шаралар өткізіледі рейдтік. Енді өрескел құқық бұзушылықтарды тойтару үшін полиция жасақтары қоғамдық тәртіпті күзетуге күнделік жұмысында ең көп ірі қалалар мен облыстың ірі қалалар мен аудандарында ұлғайтылады полиция жасақтары. Жалпы осы сіздер осы вандализммен айналысқан азаматтарды ұстау барысында көбіне олар қандай дүниелерді білдіріп жатады? Лифтілерді ме, әлде тарихи нысандарды ма, әлде көшедегі шамдарды ма? Жалпы көбіне қандай фактілер тіркеледі?
Ya bu yerde biz yani biz bu aytek mana osu tirkelip oturgan fakt birinchi fakt bizim ömürimizde osunday faktlar alında tirkelmegen. Orai mine soğuk ardagerlerin eskertkişini buzgan tirkelip bugün de tiyisli şaralar koldanılda 294-ci babın közülgen sotka deyinki ıssamaldar ökizildi. Sonmen qatar polisiyanın jedel kizmetleri olsa kılmızda patısta tuğuları anıqta boyunca jumıstar ökizip jatır. Sol kandı bir endi her kukbuşluğun jasalı sebepleri bolat. Bugün günde biz talınıp ötkizip bugün günde balılar men jas öspürümdermen kılmız jasalına bir osında sebepleri bolat. Ol na tarbiyeleu jumıstar men ideologiyalık jumıstar men alsileu deyip sanaymız. Jaqsa, tarbiyelep qaldıñız. Jalpı osı vandalizm hareketin bizde bir oysanızdır. Vandalizm hareketine barğan rısız türümder men jalpı solay qala tırgındarınayın sülüsken kezde olarga sorak koyasız tırgı. Ne üçün barınızdar, ne sebep sındırdıñızdar, nege bildirdiñizdir dep ne aytat sol kezde? Jalpı özünün hareketin kalay bağalaydı, neyse kalay tüsündüredi olar? Bize bir o birşi fakt tırkeli oturum. Azırsa bize tuğalar turalı akparat çok. Sonuqtan kadabını zerdeli urumuzları ötkizilmegen bu salada. Yani endi jaña joğarda deyip ötkende 2-nji dünyajüzülük soğusqa katıstı eskertkişti bildirgen tırgındardı izdep jatırsızdar. Ya ya, azırsa sol zerdeli urumuzları ötkizilmegen. Jalpı respublikamen kanday da bir tajribe, kanday da bir akparat almasıp oturasızlar mı? Körşiles oblıstarmen, körşiles audandarmen, meselen Akmola oblısından bölek körşiles audan oblıstarmen, meselen osı oblıstarmen anday fakt tirkeldi, biz endi osonun aldın alayık degendey. Ya arine biz akparat almasıp oturamız, endi respublikanın dengeyindegi akparatı ökünüşke oray bilmeymin, bırak özimiz mürümümüzde bu бакытта энди жедел жагдай туракты кандай бир осындай өрескел бузуу деген тиркелмеген биринчи рет болуп тур осындай жагдай. Жакса, Хирбулат мырза, арине жогоруда айтып өткөнүбүздөй, бул эң алдымен коомдун дерти десек те болот, анткени коомдун мүлкүн, коомдун дүйнөсүн билдирүү булайча айткан кезде жазасыз калмауы тиес. Бизбен сухбат бергениңизге жана убакыт бөлгөнүңүзгө алгысыбызды билдиребиз. Ерболат Кусайынов, Акмола облысы полиция департаменти, жергиликтүү полиция кызматы башкарма баштыгынын орун басары бизбен сухбатташкан эди. Дал осы такырыпты биз эрмен карай сухбатпен жалгастырабыз. Ягъни вандализм менен калай күрөшүү керек деген биздин сабалыбызга Самал Токшова ханым жооп берет, заңгер. Елимизде эскерткичтерди кыйратуу билдирүү нысандары жиги белең алганы көпчүлүккө маалым. Самал ханым, кайрылуу күн, даусуңуз анык эстиле ме сизге? Кайрылуу күн. Кайрылуу күн, я, эстип турам. Өзүңүзгө маалым, әлеуметтик желиден көрүп жатырбыз. Мисалан, былтыр вандализм жасаган 5000 аса адам аныкталган экен. Онун жаңа жогоруда айтып өттүк, Акмола облусундай кала ичиндеги кундуу дүйнөлөрдү билдирсе, кээбирде туристтик аймактардагы эскерткичтерди, тарыхый нысандарды да билдирип жататын, өзүнүн эсим союн жазып кететин жайттар да кездешет. Энди сизге сурак, жалпы оостугу вандализм аракетине барган адамдарга кандай жаза бар биздин заңда? Кылмыштык кодексинде 294-ci бап менен көрсөтүлгөн вандализм деген статья бар. Ол боюнча жанагы тулгага 100 айлык эсептик көрсөткүчтөн 200 айлык эсептик көрсөткүчкө дейин айыппул салынады. Жана де түзөтүү жумуштарына тартылады. Немесе кайталанган жагдайда бул адамдарга кадимки кылмыштык иш козгоп бир энди камоого амалы бар. Алдыңызда айтып кеткен полиция кызматкеринин айтуунча көбүнесе жанагы жаш өспүрүмдөр жасайт экен осындай кылмышты. Статистикалары сондай болуп тур. Ол кезде жанагы жаш кандилетке толмаган
балаларға қатысты тек қана 15 есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салынады. Бұл негізі аз деп ойлаймын. Ол қазір 55.800 теңгені құрайды. Оларды ол жаңағы ата-анасына әрине салынады. Бұл тек жаңағы қылмыстық іс бойынша есептік көлемі аз болып тұр. Кәмелетке толған жағдайда 100 есептік көрсеткіш болса, ал кәмелетке толмаған жаста 15 ақ. Бұл жерде бір негізі... Сіздің ұсынысыңыз қандай? Яғни жазаны қатаңдату керек дегенде де нақты нені қатаңдату керек? Қай бапты, қай тармақты? Иә, көбейту керек деп ойлаймын жаңағы МРТ-ні. Яғни жасөспірім істейді, кейін мен жастықпен жасадым дейді, бірақ соның айыппұлын ата-анасы төлей салады да, кейін тағы да қайталануы мүмкін деп отырсыз ғой. Тағы да қайталануы мүмкін, әрине. Ол тек 55 мыңды төлейді де, қазір құтылып кетеді деп айтайық. Екіншіде тағы да 55 мың төлейді деп. Олай болмау керек, оны көбейту керек деп ойлаймын мен. Көбейту керек, немесе қандай да бір шарт түрде болсын, басқалай қатаң жазаны күшейту керек деп есептейсіз. Қатаң жаза деп айта алмаймын енді. Жаңағы айыппұлды көбейтсе, сол жеткілікті деп ойлаймын ата-анасына. Негізі үйдегі тәрбиеден ғой бәрі. Бұл бет алды барып ондайды жасамайды, тәрбиелеу керек. Жаңағы алдымызда айтып өткен полиция қызметкері айтқандай, мен енді айта алмаймын деп жаңағы қандай неге осындай әрекетке барады деп. Ондай әрекетке баратын ол нағыз жаңағы бүгінгі күнде тәрбие алмаған бала ғана жасайды оны. Тәрбиесі бар адам, мәдениетті адам ондайды жасамайды. Мына саябақтардағы неше түрлі әдемілеп әсемдеп қойған жаңағы скамейкаларды бәрін сындырады, лампочкаларды сындырады, таспен атама үстіне ма оны белгісіз енді, бірақ сондайға бару үшін қазір жасөспірімдер көп жасайды сол жаңағы осындай әрекеттерді. Сіздің сөзіңізден түсінгенім, Самал ханым, мұндай әрекеттер қоғам болғаннан кейін ел ішінде бір тентек деп айтады қазақша айтқан кезде. Ондай әрекеттер болуы мүмкін, бірақ нақты ол салдары, бірақ себебі отбасыдан. Айыппұлды күшейту керек, жазаны қатаңдату керек және бала тәрбиесімен айналысу керек. Мүмкін қоғамдық сананы өзгертуге тырысу керек шығар дегендей сұрақ бар. Иә, қоғамдық сананы өзгерту керек, әрине. Бәр отбасы үйінде баласын өзі тәрбиелейді. Оны ол даладан көрмейді, үйден айтып шықса, оны жасамайды. Үйде тәрбие болу керек негізі. Өзімде балаларым бар, сондықтан мен айтып отырмын, үйде айтқан нәрсені далада олар жасамайды. Үйде, былай айтқанда, қоя берген деп айтуға болады. Не істейсің, оны істе деп. Баламен сөйлесу керек, ол 20 жастады да бала. Самал ханым, тағы бір сұрақтарымыз бар. Енді көбіне сіздің қызметіңізге жүгінеді ғой, заңгер болғаннан кейін әр түрлі жағдайлармен, бәлкім бұл вандализм болмаса да, жасөспірімдер істеген қандай да бір теріс жайт болуы мүмкін. Сол уақытта балалар өзінің, жасөспірімдер өзінің әрекетін қалай түсіндіреді? Әрине, бұл сіз психолог емессіз, дегенмен де сіздің алдыңызға келген ата-анасы не дейді, өзінің қалай әрекетін түсіндіреді? Мәселен, дәл осылай заңгермен сұхбаттасқан кезде баланы, сіз айтқандай, тыңдамау, баламен салғырт сөйлесу, кейін ол қоғамына өзінің назарын аулартқысы келеді, осылай бір нәрсені бүлдіріп дегендей жауабында берді. Яғни сұрақ мынандай сізге, осы сіздің қызметіңізге жүгінетін, осындай жасөспірімдер жасаған әрекеттерде, жасөспірімдер, балалар, бозбалалар өзінің әрекетін қалай түсіндіреді, не себепті бұған бардық дейді. Балалар оны түсіндіруі көбінесе жаңағы біреуге еліп кеткені және бәстесу. Осындай кез келген қылмыстыққа барғанда, қылмыстық әрекетке барғанда жаңағы көбінің айтуы бойынша ол бәстестік немесе біреу итермелейді.
Bu жаңағы 2 миллиондың әртісі бір буллинг деп айтуға болады. Бір басқа балалардың тарапынан сондай буллинг болуы мүмкін. Және біреуге ілесіп соның әрекетін жасаймын деп мен қалай айтсам қазақша сөз таба алмай отырмын. Яғни ерме болу, еріп кету. Иә, еріп кету және өзін көрсету. Жақсы. Тама утвердиться. Кім жаман болса, замандастар виноват дейді Хакім Абай. Яғни ортасы және тәрбиесі қай уақытта да бала үшін, жасөспірім үшін маңызды деген сіздің сұхбатыңыздан түйіндедік. Самал ханым, сұхбат бергеніңізге, уақыт бөлгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрме, бізбен сұхбаттасқан вандализммен қалай күресу керек тақырыбында Самал Тоқышева заңгер біздермен қарай хабарымызды ел ақпаратымен жалғастырамыз. Таразда қала кіреберісіндегі негізгі көпір апатты жағдайда тұр. Салынғанына 50 жыл асқанымен күрделі жөндеу көрмеген. Тұрғындар тозған өткел бір күні құлайма деп алаңдайды. Ал қала билігі нысанды жөндеуге қомақта қаржы керек деп отыр. Мәселе қашан шешіледі? Әріптесіміз Мерей Байет анықтап келді. Тараздың шығыс бөлігіндегі бұл көпір Талас өзенінің үстінде орналасқан. Өткел облыс орталығын 6 ауданмен байланыстырады. Оған қоса қала құрамындағы Қос Алқапта өзенінің арғы бетінде апатты көпір арқылы тәулігіне 20 мыңнан астам көлік қатынайды. Іргетасы отырып, бетон бөліктері үгітіле бастаған. Апатты жағдай, енді грузовой машиналар өтіп жатыр. Апасына ғой осы сыну мүмкін. Құлауды күтпеу керек енді, құламастан жөндеу керек осы мосты. Енді қазіргі жағдай өте ауырлау. Машина өткенде тарсылдайды, көпірдің бәрі қимылдайды, үлкен-үлкен машиналар өтеді. Мен өзім осы тұрғалы бермей жөндеу көрген жоқ. Жылда сырлайды. Кәдімгі краска жасайды, басқа жөнді көрген жоқ. Тұрғындардың алаңдайтын жөні бар. Себебі ескі көпірдің бір бөлігі 2002 жылы опырылып түскен. 20 жылдан кейін сейсмолог сарапшылар зерделеу жұмыстарын жүргізді. Судың ағысы мен мұздың қатуынан діңгектері зақымданғанын анықтаған. Бетон жабындыларында жарықшалар пайда болған. Бұл проблемадан қала әкімдігі хабардар. Бірақ көпірді қайта салуға бюджетте қаржы жоқ. 22 жылдың сараптамасының негізінде бұл көпірлерді апатты жағдайда деп санап, қазіргі таңда 23 жылы сараптама қорытындысын өткіздік, жобасын әзірлеп 6-4 миллиардты құрап отыр, кіреберіс және шыға берісі бөлігі. Қазіргі таңда республикаға бюджеттік өтінім берілді, қолданыс тапқан жағдайда біз құрылыс жұмыстарын бастауға әзірміз. Сейсмологтар көпірді 5 жылға дейін пайдалануға рұқсат берген, бірақ жыл сайын қауіптің арта беретінін ескертеді. Бұған қоса Тараздың батыс бөлігіндегі көпірдің де жағдайы мәз емес. Қала билігі шаһардың кеңеюіне байланысты тағы 2 аспалы көпірді салуды жоспарлайды. Бұл жұмыстарға шамамен 40 миллиард теңге қажет. Мерей Байет, Елдар Байділда, 24 KZ, Тараз. Ал жақындағына еліміздегі ең ұзын көпір қолданысқа берілген. Шығыс Қазақстан облысында тағы бір маңызды өткел салынады. Келесі жылы Шеманай ауданындағы Үлбі өзенінің үстінен транзиттік гидронысан құрылысы басталуы мүмкін. Өйткені қазіргі көпір бір талай уақыттан бері апатты жағдайда тұр. Жақында ғана Шығыс Қазақстан облысында еліміздегі ең ұзын көпір құрылысы аяқталып қолданысқа берілді. Бұқтырманың үстінен тұрғызылған 1300 метрлік нысан 5 ауданды байланыстырады. Енді үбінің үстінен салынуы мүмкін гидронысанның маңызы да бұдан кем түспейін деп тұр. Бұл гидроқұрылғы Шаманайха қаласына апаратын жалғыз автокөлік көпірі ғана емес, сонымен қатар трансшекаралық маңызға ие өткел деуге болады. Өйткені дәл осы жол көршілес Ресейге апарады. Күніне мыңнан аса көлік өтетін, көпірге түсетін салмақ та аз емес. Өйткені дәл осы күз кезінде ары бері өтетін, астық тасымалдайтын көліктер көбейеді. 60 жыл бұрын салынған өткелдің ұзындығы 228 метр, қазір әбден ескірген. Оның үстіне бұл нысан бүгінгідей көлік нөпіріне есептелмеген. Жаңа стандарт өлшемдеріне сай емес дейді мамандар. Талаптарға сай емес бұл көпірдің. Өйткені көліктердің жүру қарқыны жоғарылады, жүк көтеру салмағы жоғарылады. Соған байланысты бұл көпірдің техникалық жағдайы өткізуге қауқарсыз. Әзірше көпірге түсетін салмақты азайту үшін бір жолақты көлік қозғалысы енгізілді. Бұл ары-бері ағылған жолаушыларға да, жүк тасымалдаушыларға да қолайсыз. Кезінде бұл жолмен кен өнімдер тасымалданды, содан тез тозып кетті. Қазір міне әрең тұр. Қашан құлайтынын кім білсін? Сондықтан қайта салу керек.
апат төткөлді қайта салуға аудандық әкімдіктің шамасы жетпейді. Сондықтан көпір жергілікті теңгерімнен облыс қарамағына ауысты. Салалық басшылар бастапқыда нысанды қайта жөндеу туралы шешім қабылдағанмен, соңында жаңасын салу керек деп ұйғарды. Көпірдің жағдайына қарап, өйткені айналып өту мәселесі өте қиындайды. Сондықтан көпірдің қасынан жаңа көпір салуды жоспарлап отырмыз. Жобалық сметалық құжаттамалар жасалып жатыр. Енді көпірдің құны шамамен 12-14 миллиард теңге көлемінде болады деп жоспарлап отырмыз. Жоспарлағанда енді алдын ала сана бойынша сондай бағаны көрсетіп отыр. Бұл қаржыны облыс қазынасы да көтермейді. Демек, республикалық бюджетке өтінім жіберіледі. Айта кетсек, жақында Шымынайхада болған салалық министр бұл ескі өткелдің мәселесін шешуге қолдау көрсетеміз деп уәде берген болатын. Эльмир Ахметов, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет. 24 кезет арнасында түскі жаңалықтар, біз хабарымызды ел ақпаратымен жалғастырамыз. Қасым Жомарт Тоқаев президент Петр Павелді Чех Республикасының тәуелсіздік күнімен құттықтады. Мемлекет басшысы құттықтау жеделхатында Қазақстан мен Чехия арасындағы қарым-қатынас қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Сондай-ақ екі жақтың ынтымақтастықтың одан әрі нығая түсетініне сенімді екенін жеткізді. Қасым Жомарт Тоқаев Петр Павел мен барша чех халқына құт береке тіледі. Гүржістан президенті Саломе Зурабишвили парламент сайлауының нәтижесін заңсыз деп таныды. Deutsche Welle басылымының хабарлауынша ол брифинг өткізіп, саяси доданың қорытынды мәліметтері бұрмаланған деді. Естеріңізге сала кетейік, кеше өткен парламент сайлауында билік басындағы Гүржістан арманы 54 дауыс жинап жеңіске жеткені хабарланған еді. Парламентке мықты Гүржістан мен Гүржістан үшін партиялары өткен. Саяси додаға бас аяғы 18 партия, 1700 байқаушы қатысқан. Ал Литвадағы парламент сайлауының екінші кезеңінде оппозициялық социал-демократиялық партия жеңіске жетті. Осылайша фракция Сеймдегі 141 орынның 52-сін иеленбек. Ал билік басындағы консерваторлар партиясының еншісіне 128 мандат иеленді. Осыған дейін танымал болып келген оңшыл центристер коалициясының басынан бағыты тайды. Бұған инфляция мен бай мен кедей арасындағы әлеуметтік кедейлік себеп. Болгарияда мерзімінен бұрын өткен парламент сайлауында оңшыл центристік Герб партиясы жеңіске жетіп жатыр. Экзит пол нәтижесі бойынша олар 26% дауысқа ие болған. Реформашылар мен ұлтшылдар саяси күштері екінші орынға табан тіреуі әбден мүмкін. Жаңа үкімет жасақтау үшін Гербке коалиция құру қажет болады. Парламентке 7 партияның өкілі барады деген болжам бар. Айта кетейік, бұл кейінгі 3 жылдағы 3-ші сайлау. Жалпы Болгария 2020 жылдан бері үкіметке жарымай ақ қойды. Ал Жапонияда билеуші коалиция парламенттегі басымдығынан айырылды. Алдын ала мәлімет бойынша фракция мерзімінен бұрын өткен парламент сайлауында 465 мандаттың 209-ына ғана ие болды. Оппозициялық конституциялық демократиялық партия болса, төменгі палатадағы өкілдігін 143 орынға көбейтпек. Айқын басымдыққа ие болу үшін 233 орынға жет. Биылғы сайлауда экономика қымбатшылық, тұтынушылар тарапынан сұраныстың төмендеуі мен халық санының азаюы басты тақырып болды. Бұдан бөлек сыртқы саясат, ұлттық қауіпсіздік пен қорғанысы күшейтуге де үлкен көңіл бөлінетін болады. Кейінгі бірнеше аптада 500 мың ливандық қоныс тастап босып кеткен, зардап шеккен халықтың көбі көршілес Сирияға бағытталса, енді бірі Иракқа бас сауғалап барған. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сәйкес, бұл қысымдардың дені әйелдер мен балалар. Толығырақ тілшіміз тарқатып айтады. Ливандағы мыңдаған тұрғын Сирияның Хомс, Алеппо, Дамаск және Хама провинцияларына бас сауғалап барған. Оларды Сирия билігі тұрмысқа қажетті азық-түлік, ауыз су, жатын орнымен қамтамасыз етіп жатыр. Бірақ қақтығыс пен санкцияларға байланысты аймақта гуманитарлық дағдарыс ушығып тұр. Жергілікті биліктің айтуынша, ливандық келімсектерді ұзақ мерзімге қамтамасыз ететін ресурстар жеткіліксіз. Соған қарамастан, Ливан халқының отанына қайту ойында жоқ. Өйткені Сирияда күнелту біз үшін қауіпсіз әрі қолайлы дейді. Ливанның оңтүстігінде ахуал қиын, көп жерлер бүлінген, өмір сүруге жарамсыз. Атқылаудан аман қалу үшін мен балалармен Сирияға пана іздеп келдім.
Жағдайдың тұрақсыздануына байланысты кей ливандықтар Сирияда қалуды құп көрмейді. Олар сапарын әр қарай жалғастырып Ирактан пана тапқан. Кейінгі дерекке сүйенсек, қыркүйектің соңынан бастап 17 мың ливандық Сирия-Ирак шекарасын кесіп өткен. Олардың дені әйелдер мен балалар. Көбі туыстарының үйіне тұрақтаса, тамыр танысы жоқтар билік ұсынған уақытша баспаналарда күнелтіп жүр. Ирак'а келгенімізде үкімет бізден сұрамай-ақ барлық қажеттілігімізбен қамтамасыз етті. Біз үй, жарық, ауыз, сусыз күн кешуге етіміз үйренген. Сол себепті үмітімізде болған жоқ. Бірақ Ирак жұрты тұрмыстық заттардан бөлек балаларымызға ойыншықтарға дейін берді. Израильдің қатты соққысынан кейін біз үй-жайымыз бен отбасымызды, көлік кәсібімізді тастап Иракқа қарай бағытталдық. Жолда 2 күн уақыт өткіздік. Мұнда келу оңай болған жоқ. Бағымызға орай жергілікті халық бізді қабылдады. Ал Ливанда ахуал күн санап ушығып барады. Оңтүстіктегі жұрт елдің басқа аймақтарына пана іздеп жайғасып алған. Бірақ уақытша баспаналарда ине шаншар жер жоқ. Жергілікті халыққа Біріккен Араб Әмірліктері қолдау көрсетіп жатыр. Қазан айы басталғалы арабтар Ливанға 14 рет ұшақпен гуманитарлық көмек жіберген. Мұнан бөлек Париж конференциясына қатысушылар Ливанда жағдайдың ушығуына байланысты 70 мемлекет пен халықаралық ұйымдардың көмегімен 1 миллиард евро қаражат аударатын болып шешті. Материалдық көмек жергілікті халықты қажетті азық-түлікпен қамтамасыз етіп, әскер құрамын күшейтуге жұмсалады. Әсия Нұрлыбаева, Тамерлан Ким, 24 KZ. Израиль әскері Газа секторындағы мектепті бомбалады. Ғимаратта бейбіт тұрғындар болған шабуылдан 9 палестиналық қаза тапты, 3 журналист те бар, тағы 20 адам жараланды. İsrail'deki mektepte bombalamadan yaralananların köbü El Ahli Arab Ауруханасына жеткізілді. Куәгерлер әлі бірнеше адамның қирандасында шығалмай жатқанын айтады. Бұл мектепті Джабалия қаласынан келген босқындар паналап жүрген еді. Үйіндасында қалғандарды қарап жатырмыз. Катар астанасы Дохада Израиль мен Хамас арасында оқ атуды тоқтату туралы келіссөздер басталды. CNN телеарнасының хабарлауынша, кездесуге Израиль, Ақш пен Катардан делегаттар қатысып жатыр. Бұл кейінгі 2 айда жоғары деңгейде қолға алынған алғашқы басқосу. Бұған дейін Мысыр президенті Израиль мен Хамасқа қатысты 2 күнге тоқтатуды ұсынған еді. Ал Испанияның Сан-Себастьян қаласында бірнеше мың тұрғын шеруге шықты. Олар туристер санын шектеуді талап еткен. Өйткені саяхатшылар көптеп келген сайын үй жалдау бағасы шарықтап барады. Испания туристер саны бойынша әлемде Франциядан кейін 2-ші орында тұр. Жапонияда инфляция ең төменгі деңгейге жетті. Жылдам кеспе сататын мекемелер өнім тапшылығы мен электр энергиясы жалақы бағасының өсуіне байланысты бірінен соң бірі жабылып жатыр. Жалпы жапондардың негізгі талғамы рамен индексі туралы тілшіміз айтып береді. Жапонияда осыдан 10 жыл бұрын рамионды тыйынға тағам деп атаған. Ол кезде бір кісілік рамион 500 йенге саудаланды. Содан бері өнім бағасы 3 есе өсті. Оған қажетті ет, күріш, көкөніс, май мен соя соусының құны да қымбаттап кетті. Электр энергиясы өсіп, қызметкерлердің айлығы шайлығынан артылмай қалды. Токио мейрамханасының қожайыны Тайсей Хикаге шығындарын жабу үшін рамион құнын 1250 йенге көтеріп жіберді. Бірақ жылдам кеспе үшін бұл баға тым қымбат дейді жергілікті. Ет пен сорпаға арналған сүйектің құны сіз қай бөлігін сатып алғаныңызға байланысты саудаланады. Біз қолданатын өнім тым қымбаттап кетті. Сол себепті бағаны көтеруге тура келді. Бастапқыда біз күрішті тегін бердік. Қазір оны сатуға тура келеді. Өйткені құны 2 есе өсті. Арзан әрі дәмді рамен сату қиынға соғып тұр. Кеспеге шошқа етін қосуды ұсынғанымда баға сүнемі 1000 йенге шығады. Қымбат болғанына қарамастан солай тапсырыс беремін. Өйткені етсіз рамен дәмсіз болады. Жақында кеспенің құны 2000 йенге көтерілсе таңғалмаймын. Кейбір қоғамдық тамақтану орындары абыройына нұқсан келуі және тұтынушыларынан айырылудан қорықпай тағам бағасын көтерген. Нәтижесінде Жапониядағы рамен сататын 50 нүкте өзін банкрот деп жариялады. Сарапшылар мұны нарыққа бейімделе алмаған кәсібиелерінің сазға отыруы дейді. Мейрамханалар тауар мен қызмет ұсынатын басқа кәсіп түрлері сияқты шығындарын баға көтеру арқылы жабады. Өнімнің сапасы жақсы болса, сауда көлемі өсуі мүмкін. Ал табысы жоғары компаниялар жақсы жалақы төлеу арқылы құнды қызметкерлерін ұстап қала алады. Сонымен қатар жаңа кадрларды тартады.
Қымбатшылыққа үйреніп кеттім. Мәселен, қазір 1000 йенге арзан рамонды еш жерден таппайсыз. Көптеген нүктелер жабылып қалғанын білем. Бірақ мен бұл тағамды дәмді дайындайтын жерлер әрі қарайда жұмыс істей берген қалаймын. Сондықтан жақсы рамон үшін 1000 йеннен артық төлеуге дайынмын. Маусым айында Жапон иенінің 1 долларға шаққандағы бағасы 160-қа жетті. Бұл 38 жылдағы ең төменгі көрсеткіш. Кейінгі 3 айда ұлттық валюта 10%-ға нығайды. Бұдан кейінгі иен бағамы соңғы 17 жылда тұңғыш рет пайыздық мөлшерлемені көтерген орталық банктің саясатына тікелей байланысты. Сонымен қатар ақштағы президент сайлауының да әсері мол. Әсия Нұрлыбаева, Тамерлан Ким, 24KZ. Пакистанның Лахор қаласы бірнеше күн ішінде әлемдегі ең лас қалаға айналды. Ауадағы ұсақ бөлшектер мөлшері нормадан бірнеше есе асып кеткен. Салдарынан тынысы тарылып, ауруханаға түсіп жатқандардың қарасы көп. Лахор тұрғындары көк түтінге тұншығып отыр. Шаһарды қарыс қадам көрінбейтін қалың тұман басқан. Ауа сапасын нақты уақыт режимде көрсететін IQ Air платформасы дерегенше, соңғы бірнеше күн бойы мегаполис әлемдегі ең лас қалалар тізімінде көш бастап тұр. Индекс 500 балға жеткен, яғни қауіпті жағдай орнады деген сөз. Қазір көшеде бетпердесіз жүру мүмкін емес. Бұл аздай қою түтінге тұншығып, тамағы ашып, тынысы тарылған тұрғындар көптеп ауруханаға түсе бастаған. Соңғы бірнеше күнде тұман қалыңдай түсті. Осыған байланысты қалада жүріп тұру қиындап кетті. Түк көрінбейді. Мұндай ахуал адамдардың денсаулығына айтарлықтай зиян тигізетіні сөзсіз. Әсіресе демікпесі бар азаматтарға. Қазір таныстарының көбінің көзі жасаурап жөтеліп жүр. Көршілес Үндістанда да осыған ұқсас жағдай. Ел астанасы Нью-Делиде қою түтіннен айналаны көру кәдімгідей қиындаған. Осыған байланысты билік өкілдері тұрғындарды сыртқа шықпауға шақырып жатыр. Ластану деңгейін төмендету мақсатында коммуналдық қызмет өкілдері арнайы құрылғылармен көшелерге су себе бастаған. Осылайша шаңды басуға тырысып бағуда. Ауаның ластануы адамның барлық мүшелеріне кері әсер етеді. 2,15 микрон өлшеміндегі ұсақ бөлшектер тыныс алу жолдары арқылы организмге түсіп, денсаулықтың нашарлауына әкелуі мүмкін. Ауаның ластануы Үндістан үшін қалыпты құбылыс. Жыл сайын нашарлай, көбіне шаруалардың кесірінен. Жиын терімнен соң алқаптарды жаппай өртей бастайды. Билік өкілдері оған тыйым салғанымен, фермерлер құрғақ шөптен құтылу үшін осы әдіске жүгінеді. Ғани Мұқашұлы, 24KZ. Осы кезде іргедегі өз ағам да туризм саласын барынша түрлендіріп жатыр. Бұл ел көне ғимараттар, қасиетті орындары өзіндік бай дәстүрімен тіпті ас ауқатымен де әлемге әйгілі екені белгілі. Өзбекстан енді шетелдіктерді өндірістік әлеуетімен қызықтырып, арнайы тур ұйымдастыруға ниетті. Өзбек жеріндегі Ичанғала қорық музейі әлемдік мұралар тізіміне енгені. Бұл мекеннің көне мешіт медреселері, көк күмбезі мен мұналары қайталанбас сәулет өнерімен ерекше. Тарихи шаһарға бірер жыл бұрын заманауи инфрақұрылым жүргізілді. Қалашықтағы көне 400 тұрғын үй мен 60-қа тарта ескерткіш коммуникация желісімен қамтылды. Хорезмдіктер өзіндік салтта сүрге бай, сан ғасырдан бері келе жатқан ләзге бейінің қимылдары ешбір жерде кездеспейді. Жергілікті өнерпаздар оны асқан шеберлікпен орындайды. Әдетте Хивада жүргендер назары жергілікті жұрттың бас киіміне түседі. Чугрыма деп аталатын мұндай бұйым ерлерді қыста аяздан ғана емес, жазда аптаптан да қорғайтын көрінеді. Себебі ол қой жүнінен тоқылғандықтан барлық жыл мезгіліне сай қолайлы температураны сақтап тұрады. Бас киім бірнеше түрге бөлінеді, әрі мағынаны білдіреді. Мәселен, түсі барынша қоңырқай келетін үлгілері ауқаттылықты аңғартса, ашық түсі өстері жастық жігерді байқатады. Осы күні Хиуа қаласының әкімшілігі тарихи ескерткіштерді көздің қарашығындай қорғап, маңайынан биік ғимараттар салуға рұқсат етпейді. Дүниежүзілік мұраларды сақтау жөніндегі арнайы талап бар. Жаңа кәсіпкерлік және мемлекеттік нысандар тек шығыс үлгіде бой көтеруі шарт. Орталық Азияға арнаулы тур жасап жүрген аустралиялық саяхатшыларымыз Алматыдан бастап бірнеше қаланы аралап келе жатырмыз. Қазақстан, Өзбекстаннан бөлек Тәжікстанда болдық. Барлығы керемет. Пойыздан түскен бойда тарихи атмосфераға бөлендім. Тарихи орындар ұнап жатыр. Мына жерде ауа райы жайлы, адамдардың көңіл күйі де жаймашуақ. Жергілікті билік осы ерекшелікті сақтап, туристік салаға жаңа бағыттар енгізуге ниетті. Бір ғана Бұқараға алдағы 3 жыл бойы 8 миллион саяхатшы келеді деген болжам бар. Сарапшылардың айтуынша, елде келер жылдан бастап өнеркәсіптік, әскери, ғылыми және геологиялық туризм нысандары пайда болуы мүмкін. Министрлер кабинеті тиісті қаулыны бекіткені. Оның аясында келушілерге арнап, көрме, танымдық шаралар өткізіледі. Сондай-ақ ғылыми зерттеу институттары мен парламент және үкімет ғимараттарына
тур ұйымдастырылады. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Өзбекстаннан. Қарағандыда мыңға жуық жеке үйге өртке қарсы дабыл құрылғысы орнатылды. Улы газды анықтайтын қондырғылар тұрмысы төмен отбасыларға тегін қойылды. Сонымен қатар төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері пештердің жылыту маусымына дайындығын тексеріп, мұржаларын тазартып та берді. Жылыту жүйелері мен қондырғыларын пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігін сақтау өте маңызды. Өкінішке қарай тілсіз жаудың алдын алу ережелеріне мән бермейтіндер көп. Осы ретте төтенше жағдайлар департаменті тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, үйлерді аралап шықты. Өрт ол тілсіз жау айтып келмейді. Жаңағы демоходтарды, пештердің мұржаларын тазаламаса, от жағу маусымында үйдің пештерін дайындамаса, балаларды қараусыз қалдырса, балаларды сіркемен ойнауға және де жаңағы балаларға от жағуға рұқсат беретін болса, ол төтенше жағдайға алып келуі мүмкін. Соған байланысты біз осында үлкен акция жүргізіп отырмыз. Құтқарушылар жалғыз тұратын зейнеткерлер көп балалы және тұрмысы төмен отбасылардың үйлеріндегі түтін мұржаларын тазалап, пештердің жарамдылығын тексерді. Өртке қарсы датчиктер орнатты. Қондырғы ауа құрамында улы газдың концентрациясы артқанда дабыл қағу арқылы үй иелеріне белгі береді. Осында көмекке ие болғандардың бірі зейнеткер Наталья Ермош. Уголь же бывает разный. Көмірдің күлі көп шығады. Пештің мұржасы үнемі бітеліп қалады. Оны тазалауға шамам келмейді. Осылай келіп, бәрін тазалап, дабыл құрылғысын орнатып жатқандар дұрыс болды. Қауіпсіздікті сақтау керек. Өткен жылу беру маусымында Қарағанды облысында үйлерде 200-ден астам өрт тіркелді. 23 адам көз жұмды. Құтқарушылар тұрғындарды қауіпсіздік ережелерімен барынша хабардар ету үшін осындай акцияларды апта сайын өткізбек. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпықар, Қарағанды, 24 кезет. Түркістан облысындағы Шардара су қоймасына 635 мың шабақ жіберілді. Олар тұқы, ақамур және дөңмаңдай балықтары. Ал былтыр өңірдің балық өсіруші кәсіпорындары өзен көлдерге 950 мың шабақты жіберген болатын. Жандос Жұмабек кәсіпкерлермен кездесіп қайтты, тыңдайық. Шабақтарды су қоймасына жібермес бұрын салмағы өлшеніп, саны түгенделеді. Олар тоғандарға өз қорегін табылатын дәрежеге жеткенде жіберіледі. Күзгі маусым балықтар үшін қолайлы болғандықтан шабақтардың өсіп жетілуі 70%-ға дейін артады дейді мамандар. Жұмыс барысын арнайы комиссия бақылады. Хамит ауыл өндірістік кооперативінің тоған шаруашылығынан шабақтарын алып, мына Шардара су қоймасына тастап жатырмыз. Жалпы шабақтардың саны 635 мың. Оның ішінде 300 мыңы тұқы тұқымдас, 200 мыңы ағамур, 135 мыңы дөңмаңдай. Бұл балық шабақтарын тастау жұмыстарының басты мақсатымыз балық шаруашылығын дамыту, өсімін молайту. Өңірде тауарлы балық өсірумен айналысатындар мемлекет қолдауынан тыс қалып жатқан жоқ. Биыл оларға 500 миллиард теңге субсидия берілді. Одан қалды 237 миллион теңге инвестициялық субсидия тағайындалды. Жалпы Түркістан облысында 12 су айдыны бар. Оның 8-і республикалық, қалғаны жергілікті маңызға ие. Қазір балық өсіретін 231 шаруашылық болса, келер жылы олардың санын 250-ге жеткізу көзделген. Былтыр 6847 тонна тауарлы балық өндірілсе, биылғы меже 7000 тонна, қазіргі таңда 2000 тоннаға жуық, яғни тауарлы балық өсірілді. Әрі қарай план, яғни толық жылдың соңымен орналады. Себебі балықтың өсіп пісіліп жетілуі осы қазан қараша айлары болады. Сондықтан осы айларда біз яғни осы өскен балықтардың ауланған және сатылғандармен осы жаңа 7000 тоннаны жылдың соңына дейін орындап шығамыз деген ой бар. 2030 жылға дейін 20 мың тоннаға шығу, яғни жоспары бекітіліп болған. Біз әр жылы осы бекітілген жоспарға сәйкес көрсеткішке жетіп отырамыз. Сонымен қатар өңірде балықты терең өңдейтін 4 зауыт бар. Былтыр өнімнің 80%-ын экспортқа шығарды. Су маржандары негізінен Еуропа елдері мен Америкаға жөнелтіледі. Жалпы Түркістан облысы тауарлы балық өндіруден республикада көш бастап тұр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезде, Түркістан облысы. Головкин бүгін халықаралық анимация күні. Кішкентай көрермендерін таң тамаша етіп отырған отандық анимацияның жағдайы қалай екен, әріптесіміз шолып келді. Бұл толық метражды отандық анимациялық өнім жасап жатқан мамандар. 90 минуттық жобаны мамырда бастаған, келер жылғы мамырға дейін бітірмекші. Алайда мұндай өнім шығаруға бұл уақыт жеткіліксіз. Себебі анимациялық жоба жасау көп уақыт пен қаржыны қажет етеді. Фильм керемет шықсын, жаңағы Disney-дегі сияқты әлемдік деңгейде шықсын дейтін болсақ, бір кейіпкерге біз бір ай отыруымыз керек негізі.
Bir ay oturup süйөгүн салуу керек. Onun her bir эмоциясын, жана касынын көтөрүлгөн максималды бийиктиги, түскөнү, ашкан, жумганы деген сыяктуудан санап отуруп, бүкүлүн коюп чыгуу керек биздин. Оган кеминде бир ай кетет. Елде осындай анимациялык жобалар жасап жүргөн 40-тан астам студия бар. Барлыгы түрлү багытта жумуш иштейт. Олардын ичинде әлемдик нарыкка чыгып, жүлдө алып жаткандары жетерлик. Қазақтың тұңғыш анимациялық фильмі 1967 жыл Қарлығаштың құйрығы неге айрамен Қайдар атамыздың жұмысы шықты ғой. Содан бері 50 жылдан асып кетті. Негізде бар. Ал соңғы кезде жастар, әсіресе жас режиссерлар көптеген анимациялық фильмдер жасады. Олар халықаралық әлемдік кинофестивальдарда да жүлде алып жатыр, әлемдік нарыққа шығып. Сосын көптеген анимациялық киностудиялар шетелдерден, АКШ-тан, Катар'дан, Европа'дан, Кытайдан заказдар алып орындап жатыр. Міне бұның өзі Қазақстандағы анимациялық киноның қарқынды дамып келе жатқанының белгісі. Сонымен бірге мемлекет жағынан да қолдаулар сезіліп жатыр. Я, мемлекет тарапынан жыл сайын қысқа метражды жобалар шығару мен осы саладағы білікті мамандар даярлауға қаржы бөлінеді. Ашық байқаулар ұйымдастырылып, шығармашылықты шыңдауға мүмкіндік беріледі. Алайда біздегі білікті мамандар мүмкіндігі әлдеқайда жоғары деңгейдегі қолдауды қажет етеді дейді анимациялық киностудиялар қауымдастығының басшысы Жәнібек Нұрбекұлы. Мөлдір Молдағали, Марат Диханбай, 24 KZ. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.